Şimkentte tağı da dülöy dağıl soğuktu. 8-1'de köp qabat üy şatırsız qaldı. Bu bir aptadağı 2-nji tötönşi jağday. Jergilikti bilik buğan deyinki qatlı jeldiñ saldarımen küresip de ülgürgen joq. Bu jolı ağaçlar tamırmen birge opırılıp üy şatırları jolda turgan köliklerge qulağan. Al Aktöbede burşaq aralas jağımdan keyin jayılımda jürgen usak maldar kırılıp qaldı. Ақтөбе облысында бұршақ аралас жауған қатты нөсер мен желден кейін жайылымда жүрген ұсақ малдар қырылып қалды. Мамандар Шалқар ауданына қарасты екі елді мекенде ерте қырқылған 100-ге жуық қой ешкінің өлгенін айтады. Тұрғындар жауыннан кейін сеспей қатқан малдардың кейбірін бауыздап үлгерген. Жайылып жүрген малдар. Сол кезде кенеттен жаңбыр жауған. Жаңа бұршақ пен қатты жел тұрған. Бұл малдар жаңағы қырқылған ғой енді. Көптен шыққасын жүнін қырқады ғой. Осы 40-қаннан кейін үстінде жүні жоқ, жаңағы сосын қыстан шыққан ішінде әлсіз малдар болған, солар құлаған. 41, 42. Бұл бір мезетте бір емес 8-1-де көп қабатты тұрғын үйдің шатырын ұшырып, ағаштарды тамырымен опырып құлатқан Шымкенттегі қатты жел. Мамандар сол күні Шымкентте екінші рет дауылды ескерту жарияланғанын айтады. Алайда желдің екпіні секундына 15-20 метрден аспайды деп күтілген. Бірақ дауылдың жылдамдығы өте жоғары болыпты. Желден шыққан үйлердің шатырлары бірнеше автокөлікті басып қалған. Мобиль Mazda 626, белая Nexia и капот и крыло повреждены у Лады Джент. Синоптик мамандар осы аптада да еліміздің басым бөлігінде тұрақсыз ауа райының сақталатынын айтады. Республиканың батысында бұршақ аралас жауын күтілсе, оңтүстік аймақтарда әлі де жел күшейіп, шаңды дауыл соғады деп отыр. Жанар Қожанова, Жомарт Құдайбергенов, Информ Бюроа. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан түрлі репортаждар, сараптамалар мен журналистік зерттеулер. Ең маңызды және қызықты ақпараттар Информ Бюроның YouTube арнасында. Жазылыңыздар, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыздар. Информ Бюро, ақиқатын айтайық.